Онкологиялық дерт жастарды айналдыра бастады. Елде жылына 37 мыңнан аса адамнан жаңа қатерлік ісік анықталды. Олардың 13 мыңнан астамы дүние салады. Бүгін Астанада өткен Орталық Азия онкологиялық апталығы атты халықаралық ғылыми практикалық конференцияда осы мәселе айтылды. Жиынға Түркия, Германия, Өзбекстан мен Ресейдің жетекші мамандары қатысты. Енді отандық және шетелдік онкологтар бірнеше күн тәжірибе алмасатын болады. Бүгінде елімізде 205 мыңнан астам адам қатерлі ісікпен тіркеуде тұр, ал онкология бойынша өлім-жітім екінші орында. Сондықтан сала мамандары аты жаман аурудың алдын алу үшін барынша әлемдік тәжірибені енгізу қажеттігін айтады. Елімізде онкологиялық аурулардың ішінде сүт безі обыры бірінші орында тұр. Одан кейін өкпе, асқазан қатерлі ісігі дендеп тұр. Дегенмен сала мамандары соңғы уақытта аты жаман ауруды ерте сатысында анықтауға мүмкіндік туғанын айтады. Дертке шалдыққан жандарға көрсетілетін медициналық көмектің сапасы артқан. Ресми деректерге сүйенсек, ерлерге қарағанда әйелдер көп ауырады. Сондықтан елімізде 40 пен 70 жас аралығындағы әйел адамдар 2 жылда бір рет тегін скринингтен өтеді. Тексеріс 3 бағытта жүреді. Профилактика деді ғой. Енді көбісі әртүрлі сөздер айтып жатыр, рак шайке матке деп. Соны мысалы вакцинасы бар. Егер де соны алатын болса, соның ішінде әсіресе мынау біздің жас буынды енді өсіп келе жатқан қыздарымыз егер де вакцина алатын болса, келешекте ол жаңағы анандай қатерлі ісікпен ауырмайды деген сөз. Балалардың онкологиясы, онкогематология дейді ғой. Осыған байланысты үлкен қаражат бөлініп, мына кішкентай сәбилерді аман алып қалуға үлкен күш жұмсалатын болады. Заманауи медицинада қатерлі ісікті ерте анықтауға болатын түрлі жолдары бар. Ең бергісі жыл сайын скринингтен өтіп тұру. Сондай-ақ онкологтар салауатты өмір салтын сақтамау, өзге аурулардан дұрыс емделмеу осы дертке әкеп соғуы мүмкін деп отыр. Бірінші және екінші сатыдағы обыр емге көнеді, ал асқынған жағдайда онымен күресте қиындай түседі. Сондықтан ауруды ерте анықтау өте маңызды. Аурудың алдын алу бір, және де екінші ауырғанда ерте оны диагностикалау. Немесе онкологиялық ауруға кеп соқтыратын аурулар болады. Көбінесе мынау созылмалы қабыну процестер олар онкология. Сондықтан адам оны тексеріліп, уақытында емделіп, уақытында жаңағы жазылып кететін болса, ол онкологияны ауырмайды. Және де енді онкологияны ауырғанның өзінде, мысалы, бірінші сатысында, екінші сатысында біз диагноз қоятын болса, онда құлан таза адамды емдеп жазуға болады. Сондықтан біз айтамыз, жылда скринингтік бақылаудан өтіп тұру керек. Ал Астанаға арнайы келген шетелдік онкологтар обырды емдеудің тың тәсілдерімен радиациялық онкология және ядролық медицина саласын дамыту мәселесін талқылады. Өзбекстан сильно начал развивать. Өзбекстанда соңғы 5-6 жыл ішінде онкологиялық аурулардың алдын алу жолдарын енгізіп жатыр. Бізден бауырлас қазақ елінің дәрігерлері көш ілгері. Себебі мұнда онкологиялық орталықтар бізден ерте ашылды. Сондықтан тәжірибе алмасуға жиі келіп тұрамыз. Айта кету керек, жыл соңына дейін Астанада ұлттық ғылыми онкологиялық орталық ғимаратының екінші корпусы пайдалануға берілмек. Мамандардың айтуынша ғылыми орталық онкология саласында озық технологиялармен жабдықталып, емдеудің бірегей әлемдік тәсілдерімен жұмыс істейді. Ал президент тапсырмасымен елімізде онкологиялық ауруларды емдейтін 2023-2027 жылдарға арналған кешенді жоспардың жобасы әзірленді. Айнұр Қуатқызы, Рустамбек Оспанов, Хабар 24.